Австрия туралы 10 дерек. Австрия, ресми атауы Австрия Республикасы, орталық Еуропада орналасқан мемлекет. Солтүстігінде Чехия мен Германия мен оңтүстігі мен оңтүстік-шығысында Словения, Мажарстан және Италия мен батысында Швейцария мен Лихтенштейнмен шектеседі. Жері 83.879 км². Халқы 9.027.999, 2022 жылғы мәлімет. Астанасы Вена қаласы. Ресми тілдері неміс тілі, ұлттық тілдері австриялық және неміс тілі. Ресми аймақтық тілдер мажар, словен, градишан, хорват. Үкімет түрі федеративті парламенттік республика. Аустрия таулы ел, жерінің көбін шығыс Альпі алып жатыр. Ең биік жері биік Тауэрн жотасындағы Гроссглокнер шыңы 3797 метр. Альпінің бірқатар шыңдарын мұздық басқан. Елдің шығысында Дунай жазығы жатыр. Пайдалы қазбалар қоңыр көмір, мұнай мен газ, темір рудасы, магнезит, графит, қорғасын, мырыш, мыс, ас тұзы. Этникалық топтар 2023 жылғы 72,8% австриялықтар, 27,2% басқалары. Діндері 2021 жылғы 68,2% христиан, оның ішінде 55,2% католицизм, 4,9% православие, 3,8% протестантизм, 4,3% басқа христиан, 22,4% дінсіз, 8,3% ислам, 1,1% басқа. Назарларыңызға рахмет.